барым адам болса деп. Мына біз шіркін не көрмедік? Желдің өтінде, күннің астында. Малдың соңында талай бейнетті бек тартып жүріп осыларды оқыттық. Маман болсын, еліне еңбек етсін. Ертең жарқын болсын деп. Оқуға да, өз кәсібін ашуға да, тіпті үйленіп үй болуға да ақылы менен білімдері жетті. Тек қана қартайған бізді немерелерінің жанында, өздерінің ортасында масайрап, марқайып, маңдайларынан иіскеп отырғымыз келетінін түсінбегендеріне таңым бар. Неге? Осыларға тәрбие беруде қай жерден жаза бастым? Қандай қате жібердім? Сәрсенбай демекші кемпір анау, тұмағаңды да алып кетуге кепті ғой ортаншылы Айдар. Қайда алып кетуге кепті? Қалаға көшіріп алып кеткісі келеді екен бір жолата. Балалар өскеннен кейін солға енді оны. Өз дәретке шығудың өзі азап болған жоқ па мына қыстың күні? Барады қалаға аппарат көшіріп оның дұрыс қой енді. Одан. Дұрыс айтасың кемпір. Біздің балалардың өресі жетпейді ау осыған. Оған немене өре керек оған? Оған қандай өре керек оған? Ана келіндердің айтқанына шықпайды, қазықша қағы жібіреді, шүрді қалтиып қалып қойды оған. Одан басқа не бар? Одан басқа не бар? Ертең іштен өтпейді. Ертең ана жомартым келсе оқуды бітіріп, шетелден келгеннен кейін қызметке тұрады. Ертең ұялады астанадан. Мына жердегі жылы суың, ыстық суың бәрі үйге кіріп тұрады, ертең сосын деген сол қаланың үйіне барып көк үйге отырасың.
Сол сенің арманың. Иә. Сол күнге жетсек. Е, жет, сен жет сол күнге. Шайын, ана көмір әкел. А жомарт түсіріп кеткен көмірді неге әкелмейсің ана? Аяйсың ба мына? Әкеп қойып қойған, ірісінен әкеп сал, үй суып кетеді. Таңға қарата үй суырды, осында қалшылдап жата алмайсың сосын. Амансың ба? Амансыздар ма? Қалай жағдайлар ма? Қалай жағдайларың? Бай, келсендер сауылға бір. Жақсымыз, біздер жақсы отырмыз. Мына жаңа жылдың басы, жұмыс қарбалас, жұмыстан қол тимей ары бері. Жұмыс, жұмыс, жұмыс. Бай, осы жұмыстың бітетіні бола ма өзі? Бұл бітпейтін жұмыс. Кейде ойлаймын, осы сендерге мынау амандықты бекер әпердім бе депті. Әйтеуір ауылға тізін салғыларым жоқ. Әке, бұйырса барамыз. Бұйырса, бұйырса. Одан да ауылға келіңдер. Келмесеңдер тіпті анау немеремді де бір алып келсеңдерші. Әке, ана мен бірге жаңа жылда өздеріңіз келіп кетсеңіздер. Жаңа жылда қалада күтіп алып, көңілдеріңізді көтеріп қайтасыздар. Е, оны енді мамаң айтып көрейін. Жақсы, әке, жарайды. Ал жақсы, аман болыңдар болам. Немене дейді? Сырым ғой кем. Қалаға келіңдер дейді. Жаңа жылды бірге қарсалайық дейді. Балаларыңды қасында болсын дейді. Өздеріңді бір жырғап қаларсыңдар деп жатыр. Қиналып күшеріп отырсың. Барсақ барамыз, көрсек көріміз. Қалан немені бір ішет көріп тұрмыз ба, бәрменен қалған алдыға қасын. Әй, кембірай. Ә? Барын барарсың. Иә? Анау келіндердің қас қабағына қарау мен аға өтесің ғой. Ол немені қас қабағына үстіне мінеміз болардың, барамыз, отырамыз. Берге шай ішеміз, бермесе отырамыз онда немені. Ана қара. Ашың қалай, аналарды істеп атқаныңда ашың ұқыда. Бұқтан өзгіні көрсіп телевизор. Сәлем. Сәлем. Қалайсың жан? Жақсы. Не істеп отырсың? Сол үйде отқан, ішім пісіп. Сен қайда отырсың? Мен міне 48-ші этажда отырмын. Қараш, қала қандай әдемі. Қандай керемет, күшті. Ұнады ма? Иә. Әсем. Ау. Менің өткен жолы айтқан ұсынысыма не деп жауап берер едің? Қайсысың? Егеміз бас қоссақ, ата-анаммен тұруға қандай шешім айтасың? Сонда сен, егер де мен келісімді бермесем, менен бас тартпақшысың ба? Иә, дәл солай. Мен ол кісілердің арқасында төрт құбылам теңдей болып тұр ғой. Туған ата-анам аяқ асты ажал құшқан кезде бауырына басқан солар ғой. Балама мені тапсыра салғанда қазір қайда не істеп жүрелер? Өзіш бай жеңгешемнің аузынан жеңгілдігі болмағанда тіпті білмей ақ өтуші едім мен бәрі. Олардың алдында өтелмес борышым бар. Ағаларым жеңгелерімнің сөзінен аттап кете алмай отыр. Мен олай жасай алмайым, Әсем. Кешір, мен жай
Мен сендей адамды осында қылып тәрбиелеген адамдарға өмір бойы қызмет етуге дайынмын. Рахмет, жан. Сен сағындым, жан. Мен де сені сағындым. Жарайды. Ендеше, тағы да жолыққанша. Әрине, звондап тұр. Сау бол. Пока. Шыңғыс, Айгүл. Папа, келді. Қалайсыңдар? Қалайсыңдар? Жаңа жылға қандай сыйлық бар екенін білесіңдер ме? Әке, біз ауылға барамыз ба? Жоқ, таппадың. Айзата келе ма? Жоқ, сен де таппадың. Атаң менен әжең біздерге қонаққа келеді. Алақа. Ал, мынау сендерге сыйлық. Рахмет. Апа, қараңыз. Жаным, қайдасың? Бәрі жақсы. Қабағымнан қар жауып тұр. Біз осы жаңа жылда өзімізден өзіміз үйде қарсы алатын күн бола ма екен? Мен бөтен ешкім жоқ қой. Ата-анаңды бөтен сау отырсың? Олар неге топтан шүйлерінде отыра бермейді? Өткенде анау көшіріп әкелейін дегенде бой бермедім дегеніңе көндік. Енді жаңа жылда бәріміз жиналамыз осында. Нұрым да келеді отбасымен. Сырым. Қош бол, дайындалшы. Шайынды үш қайда еттім? Сендер болдар тез, жайларын шық сабақтан оқыңдар. Өте қиын өтті. Дегенмен апай мақты екен. Ары қарай барлығы бір Алланың қолында. Иншалла. Қалғанын уақыт көрсетеді. Дәрігеріміз, не керектігін бәрін жасаймыз. Сізден өтініш аман қалу үшін барлығын аянбай жасаңызшы. Әрине, біз қолдан келгенді жасадық. Бұл жерде күткенмен еш нәрсе өзгермейді. Үйлеріңізге қайта беріңіздер. Thank you.
тастай алмаймын. Жұмыста сол балаларын баған ба, сен ананы да баған ба? Қалай десең де, мен өз бизнесімнен ажырай алмаймын. Дәрігердің айтқан сөзі соларың несін ғой? Анама бір жылға ешқандай шығуға болмайды. Неге түсінбейсің соны? Нұрындар бақсын. Оның үстінде оларда бір ақ болады. Тыныштап әкемдерес болса ұят болады. Кейін сөйлесеміз. Сөйлесетін ештеңе жоқ. Нұрындар алып кетсін, немесе жомарт алып кетсін. Нұрындар көп қабатты үйде тұрады. Анама қиын болады. Көп кешіктірмей бұл шаруаны бір жақты қыл. Бұл үйде не өзің анамен қаласың, не мен қаламын. Ақырын жаным, тыныштап. Ертең бәрін өзім реттеймін. Кіріптер қылғаның неткенің? Өз баласы өзекке тепті деген осы болар. Қартайып атаса қалым аузыма түскен шақта осы үйді кешемін деп ойладым ба? Ей жасаған ие, бір мәнісің құла көр. Ұрпағымды санасынан айыра көрме. Алло. Алло, жаным, привет. Сәлем, жаным, қалайсың? Жақсы, мына қалай? Жақсы, аман есен. Не істеп жатсың? Мен сол үйде отқан. Сол үйде істеп жатсың. Әсем. Ау. Құнда тұрмын. Сан бір нәрсе айтайын іште бенім. Не нәрсе? Өзім түсінесің ғой. Әкешім жағдайы. Ауылда оң емес. Иә, оң емес. Сол әкешімді қала қалдырсам ба деп едім. Я өте дұрыс. Енді дұрыс қой. Бірақ есіңде ма, той жасаймыз деп едік қой. Қазір ең басты мәселеміз әкешім жағдай болғаннан кейін оларға пәтер алу керек болып тұр. Тойды кейінірек қалдырсақ деп едім. Қалдырсақ қалдырайық, жарайды. Әрине, сен дұрыс айтасың. Сол тойды жасамай ақ болып, ақшаны алғанда квартира жұмсайды. Сен дұрыс айтасың, мен келісемін сен. Әрине, ол сенің әке шешең болуға көмек керек. Жан. Ау. Олай болса, бір аптаның ішінде пәтер алайық. Жәлі. Сөйтіп әкешімізді алып кеп алайық. Аха. Сосын сені әкешімен таныстырам. Жәлі. Ура! Рахмет, жан. Соның артысам. Иә, жаңа тұрғанымыз мұндай.
Аман есен келдің ба? Аман есен келдің, мамаш. Оқуымды неге тастап келдің, болашағым емес беттің. Ой, мамашым, оқуды қоя беріңізші. Оқуды бескі оқып жүрмін. Мұғалімдердің бәрі білер. Сіздің денсаулығыңыз ғой бұл жерде. Сіздің сауық күткеніңізді қалаймыз бәріңіз, мамашым. Ақылымнан айналайын. Апа, қалайсыз? Жағдайыңыз жақсы ма? Жақсы болып қалдыңыз ба? Сен ұзай. Мен ғой басырмын. Қалайсыз, мама? Шай ішесіз. Иншалла. Рахмет. Бірақ үйде үнемі күтім қажет. Бір жылға дейін алысқа жолға шығуға болмай. Үйге барғаннан кейін ауыр нәрсе көтеріп қойып жүрмеңіз апа. Қайдағы ауыр нәрсе Шоштандатып, деліміздің жабысқан құрсы. Ауды сәрсен байдан ақ қорлықты көрмі, мен деліміздің жабысқан құшын шоштандама. Сен айттың ғой, мен айттым саған. Жомарт келсе, ертің төрт көміт, бес көміт ұялат, сол отырасын. Мінің қабырға қарады отыр, кірер жоқ, шығар жоқ. Мен арманым осы есімді әкешке дейін. Ойбет, тұрасшай біреуі. Кірбатыр осы түрегім қағы, осы қаланың үйлен тықыр-тықыр өткізген. Ана барын біреу келді, есті ашты да мұнан үші сыпырым. Ой, бай, құлдыма. Әке, анасы? Әй, айналайын. Келтеріңіз. Әтедейді, ой, бай. Есімі Әсен. Ибай, айналайын. Әсендер айтпайсыңдар мәй? Ай, ана екі адын. Ол тұр, шауып екеу тұр қаланың мәгәзінден мәгәзін көрмейді. Айтпай мұна, бауырсақ пісіріп, нәзіргі кішкені деген бұлай. Ана, сен де... Тұра тұр. Орым болсын. Әй, ой, орым алсалай. Ақсар басымыз бар ғой бір. Бір ақсар басымыз бар ғой енді. Тілеу шайын берейік. Енді ана кішкені көрші болаңдар жинақ мына жерге мына үйді де бір жылы көріп қасын. Дұрыс айтасын. Құдай ай, тәуба. Бәтіп алла тіл көзді сақтай бұрам. Асасын бе. Алла асасын. Айналайын. Өзіңнен туған екі баладан көрмеген жақсылықты осы жомарттан көріп жатырмыз. Кезінде осы баланы бауырымызға басайық дегенде қарсы болып едім. Енді өкініш жоқ.
жақсы жігіт болмасты. Жүрегіме екі ұлдың ана келіндерінен шыға алмаған, айтқаннан шықпаған солардың сол жүрегіме қатты батады. Кішкене қиналам енді қайтейін. Өзіңді көзікке тепсе де кетпес деген солда, қанша өкпелесең де іштен шыққан шуаршылан қимайсың жамандыққа. Екі келіннен көрмеген рахатты осы әсемнен көріп жатырмыз. Ей Алла Тағала! Алла Тағала екеуіне жақсылығыңды бер, жарылқай көр, жолдарын ашық қыла көр, дегеніне жеткізе көр, өрлі шорлыңға көр. Әумин.